Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы қазақ халқының қалыптасуы. Бүгінгі дәріске мынандай мәселелер бойынша әңгіме қозғайтын боламыз. Яғни бірінші антропологиялық деректер бойынша қазақ халқының этногенезі, этникалық процестер, этносаяси қауымдастық ұғымы туралы. Одан кейін қазақ халқының түпкілікті қалыптасуы, қазақ термині, яғни қазақ атауының шығуы туралы пікірлер, одан кейін қазақ жүздері, қазақ жүздерінің пайда болуы туралы зерттеулер және қазақ жүзінің пайда болған уақыты туралы пікірлерге тоқталатын боламыз. Жалпы этногенез, яғни бүгінгі тақырыбымыз сол қазақ халқының қалыптасуы, яғни халықтың қалыптасуы, пайда болуы деген ұғымды этногенез деген термин білдіреді. Яғни осы терминді енді ең алғашы 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары Марк қолдана бастаған. Сонымен анықтамасына тоқталатын болсақ, яғни белгілі бір халықтың қалыптасу барысында басынан өткеретін тарихи құбылыстар мен процестердің жиынтығы екен. Яғни біздің қазақ халқы да өзінің бір пайда болғаннан бастап бірнеше кезеңдерді өткере отырып этникалық қалыптасып. Осы халықтың енді этникалық этностардың, белгілі бір этностың тарихи этнографиялық аймақ шегінде мемлекет құрылған мемлекет тұрғындарының жалпы атауы бізде этносаяси қауымдастық деп аталады. Яғни қазақ халқының осы этникалық шығу тегін қарастырған кезде біз екі мәселеге, екі аспектке қарастырамыз. Біріншісі ол лингвистикалық тұрғыдан, екінші антропологиялық тұрғыдан қалыптасуы. Осы лингвистикалық тұрғыдан қалыптасуының өзі екі кезеңнен тұрады екен. Біріншісі индоевропалық, екінші түркілік деген деп аталады. Яғни қазақ халқын құраған халықтар өте заманнан бастап индоевропалық ежелгі индоевропалық топтың ежелгі парсы тобына жатады. Бұл кезеңде уақыты әрине бұны өте ауқымы кең, біздің заманымыздан бұрынғы екінші мың жыл және бірінші мыңжылдықтар аралығы осы кезеңді яғни индоевропалық кезең. Екінші кезең бұл түркілік кезең. Яғни сіздер білесіздер, біздің заманымызға дейінгі бірінші ғасырдан бастап ғұндардың Қазақстан территориясына көшіп ауысуы, келуі, одан кейін сол жердегі сақ сармат тайпаларының мұрагерлері болып табылатын үйсіндер мен қаңлылармен араласып ассимиляцияға түсуі. Осы кезде олардың келуімен монголоидтық белгілер келді. Яғни осы тұстағы қазақ халқының антропологиялық түр сипатын қарастырған кезде монголоидтық белгі 10%, еуропоидтық монголоидтық белгісі 10% болған еуропоидтық нәсіл болып саналады. Осылайша ғұндардың енді одан кейін өтуінің екінші толқыны біздің заманымыздың бірінші ғасырында жалғасты да, бұл кезде солтүстік ғұндар шығыс Қазақстанға, Жетісуға қоныс аудару жаңа айтып отқан үйсіндер мен қаңлылардағы монголоидтық нәсілді күшейте түскен еді. Антропологтар жергілікті халықтағы монголоидтық нәсіл белгілердің бұл тұста 30%-ға жеткендігін көрсетеді. Яғни бұл біздің ғасырымыздың алғашқы бірінші ғасырларының кейінгі кезеңі. Бұл кезде біртіндеп монголоидтық нәсіл басым бола түседі. Одан кейінгі 6-шы ғасырларда, яғни білесіздер, Қазақстан территориясы түркі қағанаттары құрылды, онлық елдің құрамына кірді. Түркі қағанаттары көптеген түркітілдес халықтарды, рухипаларды біріктірді. Бұрынғы үйсіндер мен қаңлылар осы тайпалармен араласып сіңісіп кетті. Тонығов жазуында келтірілгендей, бұрынғы үйсіндердің жерін жайлады деген сөздер бар. Яғни сонда қазақ халқының қалыптасуында ежелгі үйсіннің қаңлы қоғамдары енді ерте орта ғасырлық мемлекеттер түркі тайпалар мемлекеттерінің арасымен сіңісіп, олар өзара сабақтастықта байланыста дамыды. Яғни аумақтың ортақтығы, билік жүйесіне ұқсастықтар, материалдық және рухани жақындықтар мен
тіл бірлігі анық көрінді. Осылайша бір келесі үлкен түркілер дәуірі өткеннен кейінгі кезеңде біртіндеп сол бұрынғы бағыт, яғни моңғолдану үрдісі жалғаса берді. Ғалымдардың көрсетуінше 13-ші ғасырдың басындағы моңғол шапқыншылығын білесіздер, ол қазақ халқының қалыптасу 200 жылға кешеуі кетті деп айтады. Яғни қалыптасып келе жатқан халықтың этникалық қалыптасуын үзіп жіберткісі де болады. Моңғол шапқыншылығы салдарынан Қазақстан жеріндегі ру тайпалардың арасындағы тарихи қалыптасқан географиялық ортақтастық пен мәдени экономикалық байланыстар бұзылды. Бірақ бұл уақытша ғана нәрсе еді. Кейін сол келген моңғолдардың өзі жергілікті халықпен, жергілікті түркілермен түркілер кеткені белгілі. Әрме одан әрмен қарайғы ұлыстардың құрылуы, Алтын Орда-дардың құрылуы, Алтын Орда мемлекетінің құрылуы, Алтын Орданың ыдырауы нәтижесінде қазақ халқының, қазақ мемлекетінің бастауы ретінде Ақ Орда, Әбілқайыр хандығы, Моғолстан, Ноғай ордаларының құрылуы мен этникалық процестерді байланысты жүрді. Яғни Қазақстан жеріне қаншалықты жойқын шапқыншылықтар болғанмен, қаншама осындай өзгерістер болғанмен, халықтың негізгі шарты тіл бірлігі жойылмады. Керісінше уақыт өткен сайын сол моңғол тайпаларының өздері жергілікті халықтың түркі тіліне, әдет ғұрпына, салт санасына көшіп түркілерін отырды. Осылайша бұл кезеңді сіздер білесіздер, түркіленген моңғолдар деп атайды. Тағы да бір айтып кету қажет, осы Ақордадан 14-ші ғасырлардан кейін, яғни Ақорда, Әбілқайыр, Моғолстан, Ноғай ордалары дәуірінде қазақ халқының этникалық тұтастануы, бірігуі қарқынды дамып, дәл қазіргі қазаққа тән антропологиялық кескін келбет қалыптасты. Жалпы халық этнос болып қалыптасуы әрине ұзақ процесс, және оның түпкілікті құру мерзімінде көрсету дәл айқындықты көрсету қиын. Дегенмен тарихи, археологиялық, этнографиялық, антропологиялық, лингвистикалық деректер жиынтығы қазақ халқының құрылу процесін, яғни қалыптасу процесін 14-ші және 15-ші ғасырда негізі аяқталды деп жасауға мүмкіндік береді. Яғни 3 миллион 3 мың жылдық қамтылған күрделі ұзақ даму кезеңінен бастан өткерді. Сонымен осы қазақ халқының қалыптасуы процесін қорытындылай келе мынадай басты кезеңдерге өтіп көрсете аламыз. Бірінші кезеңі қола дәуірі, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 2000 жылдықтар. Екінші кезең сақ сармат дәуірі, біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырлар. Үшінші кезеңі бұл үйсін, қаңлы, ғұндар дәуірі, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасыр, біздің заманымыздың 5-ші ғасыры. Одан кейінгі кезең жоғарыда айтып кеткендей түрік қыпшақ кезеңі, яғни 6-10 ғасырлар. Келесі кезең моңғол дәуірі 13-14 ғасырлар. Келесі одан кейінгі кезең Алтын Орда ыдырағаннан кейінгі 14-15 ғасырлар, яғни қазақ халқының қалыптасуының аяқталу кезеңі болып саналады. Енді осы қазақ халқының қалыптасуында қазақ терминінің де қазақ ұғымының да маңызы зор. Қазақ ұғымы қалай, неден шықты, нені білдірді және ол қашан пайда болды деген сұрақта да ғалымдарымыз көптеген зерттеулер жүргізіп өздерінің пікірлерін білдірді. Алдарыңызда қазір бірнеше ғалымдардың пікірі ұсынылып отыр. Негізінен көптеген ғалымдар мынау қазақ сөзінің шығуын біздің заманымызға дейінгі 7-4 ғасырларда өмір сүрген сақ тайпаларының атымен байланыстырады. Сақ, каспи, хас, хаз, хас, аз, қасақ деген сияқты тайпа қаттармен байланысты. Марғұлан, Ақынжанов, Мұқан сияқты авторлар қазақ атауының түркіні қасақ, кесіп, күсеп деген сөздермен байланыстырады. Академик Марғұлан қазарлар арасында қазар, ұғ, берш, ліп деген екі ірі тайпаның аты болған сонымен байланысты дейді. Берніштам қазақ сөзі каспи мен сақ тайпасының бірігуінен пайда болған деп тұжырымдайды. Әбілқасым Фирдауси, яғни орта ғасырлық авторлар Арал теңізінің солтүстігін мекендеген халықты қазақ деп жазады өзінің поэмасында. Константин
Парфивор Ройни, осы өңірді, жаңа Арал теңізінің солтүстігін Қазақия деп те атаған. Семенов, Армания немесе Имені қыпшақтар пайдаланған, кейбір ғылыми пікірлерде қазан мен қазақ сөздерінің түркіні бар деп келтіреді, және ол қаз деген сөздерінің шығуынан деп есептейді. Рузби ханның белгілі автор орта ғасырлық. Қазақтар арбасында адам таңғалатын қазақ үйлерін тіккен, сондықтан қазақ сөзінің шығуда қазақ атауының мен тығыз байланысты дейді. Барлық қазақ сөзінің мағынасын тәуелсіз ерікті адамдар деп білдіреді. Самойлович және Дайбердиев қазақ сөзінің мағынасын өз алдына ел болып, еркін жүрген халық деп сипаттайды. Уәлиханов қазақ өте қадірлі сөз, күшті, мықты, шабытты дегенді білдіреді. Қарап отырсақ, бірнеше пікірлер бар, бірнеше ғалымдар өздерінің пікірлерін белгілі бір деректерге сүйеніп отырып келтіріп отыр. Сондай авторлардың қатарында қазіргі заманға Мыңжанұлын айтатын болсақ, қазіргі кезеңдегі алтын тас кітаптарының күлтегін қонуы түркі жазуларына кездесетін қазғану, қазғандық, қазған тұтқын, талпыну деген, еркіндікке ұмтылу деген сияқты мағынада түсіндіреді. Орта ғасырлық Мұхаммед Хайдар Дулати, Жәнібек пен Керей жаңағы өздерінің еркіндіктері үшін өліп кетті, қашып кетті деп, қашқын осы сөзден кейін қазақ сөзі шыққан деген мағына түсіндіреді. Абдрахманов қазақ сөзінің түркін қаз және оқ, немесе оқ деген мағынада екі сөздің қосылуынан шықты дейді. Оқ көне түркі тілінде ру, тайпа дегенді білдіреді, қаз, қаз деген тайпаның аты дейді. Одан кейін Рештони мен Сұлтановты айтып кетуге болады. Олар бұл сөздің ең алғаш 1945 жылы Египетте жарық көрген түркі араб сөздігінде қолданылды деп көрсетеді. Шығыстанушы ғалым Григорьев Қытай транскрипциясы бойынша се және сай сөздерін сақтар шықты деп дәлелдейді. Жұңғоның тарихи деректеріне біздің заманымызға дейін 2-ші ғасырдағы Каспий мен Арал теңіздерінің аймағында өмір сүрген таса және яғни бұл адамдар қазақ тайпалар шықты деп мойындайды. Мінекей қарап отырсақ, бірнеше пікірлер келтіріліп отыр. Осы пікірлердің бәрін қорытындылай келе, сонымен айтарымыз, қазақ сөзінің шыққан уақытын біз қазақ хандығына, яғни қазақ хандығымыз алғаш қазақ мемлекетке келтіретін болсақ, соған дейін пайда болды. Қазақ хандығы құрылғанға дейінгі кезеңде пайда болды дейміз. Ал қазақ этнонимі бұл еркін, ер, тәуелсіз, ерікті адамдар деген мағына беретін көне түркі сөзі болып табылады. Енді осы қазақ халқының этникалық құрылуында, қалыптасуында қазақ жүздері мәселесі тұр, яғни қазақ жүздерінің құрылғанын білеміз. Яғни бүгінгі күнге дейін бар қазақ жүздері, жүзге бөлінетіндігі, онда қаншама рулар тұратындығы бәрін айтамыз. Дегенмен де осы жүздер қашан пайда болды деген мәселе бойынша да сөз қозғайтын болсақ, әуелі жүз дегеніміз не? Ол қазақ халқы мен этникалық аумағының қалыптасу дәуіріндегі белгілі бір шаруашылық мәдени үлгі, этносаяси процестер негізінде қалыптасқан ірі этно аумақтық тайпалар бірлестіктері деген. Қазақ жүздер туралы, пайда болу туралы Тевкелевтің, Рычковтың, Уәлихановтың, Екшиннің еңбектерінде келтіріледі. Олар қазақ хандығының үшке, үлкен, орта, кіші ордаларға бөлінгендігі туралы және олардың рулық құрамы туралы айтылады. Давыдовский болса, қазақ жүздері бір атадан тараған балалардың ұрпақтарынан тарамаған. Олар күші жағынан кішіден үлкенге қарай жоғарғы және текті болып табылады. Осыған қарай қалыптасқан дейді. Яғни қазан төңкерісіне дейінгі зерттеушілер еңбектерінде қазақтың жүздерге бөлінуін халық арасында тараған аңыздармен түсіндіретіндерді келсек, олардың қатарында Градекті, Патанинді және Көкейұлын айтуға болады. Градекті, Патанин жүздердің бір атадан таратады, жүздердің пайда болуы. Және мұнда тек аңыз кейіпкерлерінің есімдері ғана өзгеше, екеуінде де ұқсас негізгі мазмұндары. Ал үшінші автор, яғни Көпейұлы, үш басшысы бар, үш сарбаз алаша ханға билік құруға жәрдемші болған,
және соның негізінде қазақ жігері қалыптасқан дейді. Ондай бұл аңыздарды сіздер білесіздер. Қазақтың этникалық тарихын зерттеуші ғалым Аристов қазақтар 18-ші ғасырдың басында үш ордаға бөліне бастады деп тұжырымды. Ол енді бұл автор 18-ші ғасырды көрсетіп отыр. Вениаминов Зернов болса, қазақ жүздерінің құрылуын 16-шы ғасырдың екінші жартысында Ақназар ханның тұсында деп қорытады. Бұл тұжырымды қолдайтын авторлар да бар, солардың ішінде Косовский. Ол қазақ жүздері 15-16 ғасырлар шегінде қазақ хандығының іргетасын қалаған үш ұлыстың негізінде пайда болды деген болжам ұсынады. Атақты шығыстанушы Бартын қазақ жүздерінің қалыптасуын көшпелі шаруашылықтың салдарына болған құбылысты түсіндіреді. Аталмыш авторды қазақ тарихшысы Асфендияров та қолдайды. Сонымен бірге автор қазақ жүздері феодалдықтан негізделген мемлекеттік бастапқы формасы деп атайды. Тынышбаев қазақ жүздері Бату ханның тұсында қалыптасып келтіреді. Яғни орда оның үлкен ұлы орда еженің тақ ордасының негізіне қазақтың үш ұлы жүзі құрылса, Батудың кенжесі Тоқай темірдің жерінде кіші жүз, ал осы екі ұлыстың арасындағы территорияда Бату мен Шайбанның ортаңғы ұлдарының иелігінде орта жүз құрылған деген өз пікірін алға тартады. Осы жүз туралы терминдермен келіспейтіндігін білдіріп, жүз сөзінің мағынасы ежелгі түрік тілінен аударғанда дос, яғни бөлік, кешірерсіз бекініс, орда деген мағынаны білдіреді дейді. Вяткиннің пікірінше қазақ ордаларының қалыптасуына негізгі рөлді ойнаған тек негізгі рөлді қалған бұл жайылым жер ғана емес, саяси бірлестіктің пайда болуына байланысты. Бірақ натурал шаруашылықтың басым болған жерінде дейді, бұл аймақтар өзінің экономикалық және саяси байланыстар орнатқандықтан бұл жағдайдың орын алуы сипаттайды. Және Вяткин қазақ жүздерінің ішінде ең бірінші ұлы жүз қалыптасты дейді. Оның себебі дейді, ол территория қазақ хандығының алғаш мекендеген жер болғандықтан, сонымен бірге бұл жүздің құрамындағы рулар Қазақстан территориясындағы ең ежелгі тайпалар болуы әбден мүмкіндік келтіреді. Одан кейін орта жүз, кейін сәйкесінше кіші жүз қалыптасты деп ел болжамын айтады. Қазақ тарихын жазуда қазіргі таңда үлкен үлес қосып жүрген ғалымдар Талас Омарбек, Берекет Қарабаевтардың жүздерге қатысты да болжамдары, тұжырымдары бар. Мұнда жүз сөзінің мағынасын анықтауға тырысып, авторлар көптеген еңбектерді талқылай отырып, жүздік бірлестіктер бұрынғы орталық, яғни ұлыстық басқару жүйесінің жаңа этносаяси ахуал жағдайында күрделі өзгерістер ұшыраған жаңа әкімшілік түрлері деп тұжырымдайды. Сондықтан жүз терминінің мағынасын ұсынғанда бөлшек, жақ деп түсіндіретін ұғымнан бас тартуға негіз жоқ дейді. Біздер бұрынғы ордалар тәрізді қазақ рулары мен тайпаларының басты үш көшу аудандарында топтасып өмірге келді дейді. Сол сияқты жүздік ел басқару есім ханның ел басқаруының алғашқы жылдарында 1598-1660 жылдары орнықты деп айтуға болады деп жүрдей авторлар. Осы жүздерінің пайда болу туралы Шалекеновті өзінің түсірімін жасап, жүз атауы араб тілінен алынғанда біртұтас нәрсенің бөлігі саласы деген ұғымды білдіреді дейді. Қазақ тарихында сонымен қазақ жүздері қазақ хандығы құрылғанға дейін немесе қазақ хандығы осы үш жүздің бірігуінің нәтижесінде құрды деген бір пікірлер бар. Бұны бұл пікірді Косовский де жақтайды. Ол қазақ жүздері 15-16 ғасырларда қазақ хандығының іргетасын қалаған Қасым, Ақназар, Шығай бастаған үш тәуелсіз ұлыстың негізінде пайда болды деген болжам ұстанады. Осыған ұқсас болжамды Чуошевті келтіреді.
Қазақ жүздері Қағназар ханның билікке тұсында 1580 жылға дейін толығымен қалыптасты дейді. Бұл автордың айтқандарын Вяткинда әрінен қарай жетілдіріп дәлелдеп отырсақ, бұдан басқа Есенов жүздерге бөліну сақтары заманнан бастау алады және Қақназар ханның ноғайлардың территориясын жаулап алуымен 300 жер толық қалыптасты деп көрсетсе, Әмірбек 300 қалыптасқан кезі Қақназардың тұсында болған дейді. Енді зерттеуші Есен архив материалдарынан ұлы жүзге қатысты құжат тапқанын ескерсек, яғни 1585 жылы ұлы жүздің болғандығы туралы түсіндіреді. Олай болса, қазақ хандығындағы үштік басқару жүйесі 16-шы ғасырдың ортасында қалыптасты деген деп айтуға болады. Нақтылыққа қарап отырмыз. Қорытындылай келе айтарымыз, мына жүздер ел басқару құрылымы Есім ханның ел басқаруға алғаш жылдарында 1598, 1606 жылдары орнықты деп айтқан қазіргі авторлардың тұжырымына қосуға болады. Жалпы бүгінгі дәріс материалдарын қорытындылай келе айтарымыз, біріншіден қазақ халқының этникалық қалыптасуы бірнеше кезеңнен өтті, оны жоғарыға келтірдік. Сонау тақтар, ғұндар, ханғұлар дәуірі, одан кейін ғұндардың келуі, түркілер дәуірі, моңғолдар дәуірі, моңғолдардың кейінгі алтын орда кезеңі және алтын орданың ыдырауынан кейінгі саяси бірлестіктердің құрылуы, міне осы кезеңдегі бірінші кезеңнен өттік. 15-ші қазақ хандығына дейін құрылды, қалыптасып бітті қазақ хандығы құрылғанына дейін. 15-ші жылдың 2-ші жылында қазақ халқы құрылған соң қазақ атауы да этникалық маңызға ие болды. Қазақ сөзі қазақ ханының құрылуына әлдеқайда көп уақыт бұрын пайда болған, және еркін, ер, тәуелсіз ел тұрғанда деген мағына береді. Жүздіктер, жүз деп отырғанымыз бұрынғы орталық, яғни ұлыстық басқару жүйесінің жаңа этносаяси ахуал жағдайында күрделі өзгерістер жасаған жаңа әкімшілік үлгі ретінде қалыптасты. Жақсы, дәріс соңында мынандай сұрақтар келіп отыр сіздерге. Қазақ халқының этногенезінің негізгі кезеңдерін атаңыз. Қазақ атауы нені білдіреді және қашан қалыптасты? Қазақ жүздері қалай қалыптасты? Сөз ұғымы нені білдіреді? Әдебиеттерді сылабыстан қарайсыздар және үлгермеген нәрселер болса семинар сабақтарында. Жақсы, сау болыңыздар.